Сіздермен бірге мен, Нона Лайк. Иә, достар, бүгін біздер видео түсіруді жалғастыратын боламыз. Достар, мынау менің досым Дамир. Дамир дей ма, білмеймін, әйтеуір. Ағылшынша жазып қойған, достар. О, шапалақтады. Достар, сәлем дейді, достар. Лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Бүгін біз дейтін, иә, не істейтінімізді сіздер білмейтін шығарсыздар. Айтып кетейін мен. Ей, жынды, отырсай. Ол осындай скинім өзіне басқаша көрінеді, маған басқаша көрінеді. Мен скинім басқаша негізі. Міне, мынандай скин. Достар, бүгін біздер дейтін үй салып жарысатын боламыз. Иә, үй салып жарысатын боламыз. Ей, жынды, не істеп тұрсың? Уа, деп тұрып жатырмын. Так, ей, жынды, давай. Аты, өзіңнің атын таныстырып кет, давай. Қош керек. Бұл, достар, ұялшақ бұл дейтін. Ассалаумағалейкум, достар. Иә, достар, бұл менің досым Абдуллах. Ей, не мынау? Мә, мен өз жағына қойдым. Ұрып тастағым келіп тұр ше. Е, қойсайшы мына жерге. Давай, кеттік. Е, Абдуллах, давай бастаймыз. Давай. Тез, тез, бол, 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 бол. Давай, достар, біз дейтін пока что дайындай берейік. Мен білесіздер ғой, достар, мен үйді қалай салатынымды, е. Кетші бар, достар, мынау дейтін бар емес па, шын өмірде Майнкрафт ойнамай жатқан кезінде телефон ұстап алып бүйтіп жатыр ғой маған. Жаман-ақ деп андай. Так. Сала алмайсың деген сияқты. Е, сала алмайсың, бәк, ботский деп. Е, мен бедрокта салам. Ойбай, порода ма, аты қандай еді мынаның? Коренная. Бедрок, иә, бедрок. Бедрок па, атын ұмытып қалдым, достар. Өзіне бастай берейік. Так, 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 так. Е, саған кайф екен, ә? Күтпейсің ба адамды? Достар, мен мына сындыра алмайтындай қылып, мынандай қылып жасаймын. Сындыра алмайтын қылып. Мынау өзі бастап кеткен ғой. Е, хорошо ма? Мына жақтан ауыз, мына жақтан қарауға болмайды уже. Бастап кеткен, достар. Тез жасау керек ма? Е, мен бірақ минутқа қоймаймын. Мына жақтан асушы ма, қараушы ма, түсіндер ма? Түсіндің бе? Жауып тастайыншы до конца. Қарауға болмайды ма? Достар, сосын мен Абдуллахтан қарап аламын. Естімейді. Түсіндер ма? Ой, мынау естіп қойды. Может, дауысын басатын? Мына жақта біз достармен түсіріп жатқан шығармыз, видео түсіріп жатқан шығармыз. Жынды ма? Ей, дауысын басшы. Басшы. Болды, керек бір басты. Ей, басшы. Ей, достар, короче, осы видеоға 10 мың лайк жиналса, или 5 мың лайк жиналса, мен қайта түсемін, или жоқ, бір 7 мың, жеті подписчик жиналса, мен дейтін осы Абдуллахпен қайтадан видео шығаратын боламын. Так, достар, мен қарап алайын мынадан. Қалай салып жатыр? А, болды, болды, болды. Идеально қылып саламын мен. Қуып кетсе де, давай сала берейік. Ой, мына жақ тез қалған. Тез қалған екен. Ей, арам, сен міне қарап жатсың. Жынды. Е, морковь қылып не салып жатсың? Давай, мен сала берейін, мен дейтін бос қылмай. Құр бос тұрмай. Настройка салып жасап бердім ғой, сосын лақтыра бермей болды. Настройка, достар, бұл настройка дейтін мен досым жасап берді. Мен алдында дейтін бір ботский настройкамен жүрдім ғой. Иә, ботский настройкамен жүрдім. Ал енді маған осындай настройка ұнайды. Осындай настройкалар күшті. Мен досымда да дәл осындай настройка. Е, анау ана жаққа қойып кетті. Давай, жоқсың сен. Е, қолыма немен салып? Е, кетші сен мына ТНТ-мен жарып жүрсең, өзі мынау дейтін быт болады ғой, менікін қара, ТНТ-мен жарса. Қап қара ма? Е, ударский ғой. Ойбай. Кетші, үй деген бір дерзкий. Сен морковь сияқты не салып жатсың? Морковь. Морковь. Арам морковь. Морковь соң мен. Черный бастық адам. Е, кім черный? Ең черный. Е, сен дұрыстап айқайлап сөйлесейші. Шығарсың, ұят болып қалар деп ойлап тұрмын. Ұялады бұл, ұялшақ, достар. Абдуллах ұялшақ деп комментарий жазып кетіңіздер. Е, бүйтіп жазыңыздар де, кім мықты салғанын жазыңдар. Е, сен даусыңды дұрыстап шығарып айтсайшы, әйтпесе естімейді ғой адамдар. Ба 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 деп сөйлемейтін шығарсың енді қазір. Расул білгенмен жасамашы. Білгенім жасаймын. Так. Что-то анадан шығып кеткен сияқты ғой менікі. Менікі уж мынау дейтін. Уж мынау дейтін есігінен бастап отыр ғой, мында қабырғасынан жасау оны. Потолок. Мен коттедж қылып жасаймын мен, мынанда қараңыз. Мынауын қалай жасады? Дин. Просто сен Майнкрафтта білмей тұрсың ғой. Кетші. Сен өзіңе қарап алшы. Мен достар мына жерге Абду. Сен чатты қарашы. Абду. Жазба. И жынды. Так, болды. Құратпай дастай берейік. Дамир мал деп қойдым ғой. Сен Дамирсің ба не? А? Мен Дамирдің фанатымын деймін. Чузы? Достар, мен Ринат. Мен Айшуақ, мен Дейлиннің фанатымын мен Дейлин. Дейлин күшті, күшті. Дейлиннің қарағанда Айшуақ деген качок қой. Кити бар. Сен білмейсің ғой. Дейлиннің түрін көріп ал. Дейлиннің. Мен де оны. Сен бірінші Айшуақтың түріне қарап алшы. Морков қой, морков. Ол деген качок. Я саған. Сен бұл Дейлиннің бойы қандай болса да бәрі Айшуақтың дейтін білесің ғой, талып тастайтын. Жоқ. Ана Айшуақ. Айшуақ аға мына видеоны көріп жатсаңыз кешірім сұраймын. Сізде мен де негізі сол Айшуақтың дейтін фанатымын, но бірақ білем Айшуақ аға да күшті. Бірақ мен Дейлин ағаның фанат. Сен білесің ба, мен ауылда жүргенде ол дейтін TikTok түреді екен, сол TikTok аккаунтына комментариясын жазып кеттім. Біздің YouTube каналымызға тіркелді, анау мынау лайк бастым деп. Сосын ол да идеально жазып жіберген ғой. Достар, мынау маған күліп жатыр. Қо деген идеально жазып жіберген. Атак самени бар ма? Ойбай. Не деп кеттім достар, мен ондай сөздер білмеймін да. Нағыз қазақ мен ғой. Сен орыссың ғой. Қытай. Кеше Қытай несі? А? Өзбек алшы. Өзбек алдым жепші. Өзбеклерім. Өзбеклер. Жарайды. Жынды. Давай достар. Давай осымен біздің видеомыз аяқталды достар. Күтсе. Мә, менде 20 зарядка. Процент қой, процент. Тоқташы. Не тоқта? Сен шынсың ба? Нені оны жаққа не салып тастағансың, морковь қылып? Салып отырған едім, саған деп кеткен ғой просто. Жынды, сен тоңның жақта маған қалай тиіп кетеді? Жынды, қара, сен мына жақта тұрасың. Ана жаққа. Қалай тиеді? Ана жаққа қалай тиеді? Сен қасына барған. Бедрок бе? Мынау ма бедрок? Мынау бедрок емес, мынау бот қой, бот. Болды, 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 бір-біріміздікінде. Мен саған соншама өйтіп тастаған жоқпын ғой, жынды. Қома, сенікі санап қойыңшы, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Мал сындырдым ба? Боқтама, жынды. Бұл видеода халал той, халал, ойбай, халал видео ғой, халал видео. Айдилеріңіз болса, маған жазып жіберіңдер. Иә, бұл Free Fire ойнайды, ал мен Free Fire ойнамаймын, достар. Өзіңе қарап алшы. Сен әлі мастерге де жеткен жоқсың, мастер. Мастер үште жатырмын. Ойбай. Қайсыны көресің шынында? Көремін ал, көрсетші. Достар, біз мына видеоны аяқтай алмайтын шығармыз. Сен 2 сағат салып, Кетші, бар. Сен өзің неңе қарап алшы? Даже YouTube каналыңда жоқ қасқа. Бар. Қайда атын айтшы маған. Өзің кіре алмай жүрмін сол YouTube каналына. Ол қасқа. Бірақ түсіремін ғой мен. Не түсіресің? Мен Европаны сатамын. Әкелсем бе? Ой, Европада жұмыс істеген шығып кетті. Енді оларда. Сен маған кіресің ба? Сен маған кіресің ба? Мен бір видео түсіріп жатырмын достарға арнайы. Ей, маған кіресің ба? Мына мирден шығып қайтқан. Мен өзім миріме кіресің ба? Құдай ма? Мен ана дерзкий бір үлкен бір бұлттан асып кететіндей үй жасадым. Көрсетейін ба? Көрсетейін ба? Мен шығып кетем. Шығып кетпе. Шығып кетем. Ей, онда не? Шығып кетпеші. Алайық та достар, енді лайк баспай. Ху-ху деп кететін шығар. Кетші. Енді істемесек. Сен не бірақ бөлме қылып жасап отырсың? Ол сен білмейсің оны қанша. Мен білемін, достар, комментарий жазып кеттіңіздерші, мен дейтін мынандай қараңғыдан күнге айналып жүремін, бірақ менде жоқ, қара жоқ менде, қара сенікіндей. Мен біреуге шықсам жоқ болып кетеді ол. Түсіндің ма не? Шап аузыңды ей. Түсіндің ма ей, ей. Так, достар, мен қабырғасын жауып отырмын, ойбай, потологын жауып отырмын, потолок. База жоқ, потолок. Не саласың ішіне? Сен бірінші ТНТ-мен жарып көрсейші. Жарып көр. Жарып. Только ана потологының үстіне жарып, түсіндің ба? Потологын жауып жатқанының. Эксперимент. Ойбай, мына ТНТ таба алмай жатыр қыз. Тауып көрші, мына үстіне жауып көр. Жар. Давай. Құрым, мен тимесін, жеп қос. Де, мынауың қатып бар ма? Ойбой. Көрдің ба ана менікі дейтін? Атак қой, атак. Шығып кеттің бе? Иә. Мен шығып кетем. Шықпа, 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 шықпа. Мал тиіспеші. Боқтама деймін саған. Е, мынау кім? Е, мынау кім? Қайсы? Мынау кім? Анау емес пе? А? Анау ғой. А, ой, жынды, бергеле жынды. Еу, бергел. Е, мынауың не істеп отыр, е? Достар, короче, жаңадан бір игрок кірді. Бұл бізде дейтін үшінші игрок. Е, жынды! Бар емес пе? Е, сен өзің үй сала берсейші бар. Мынау, мыналарың, мә. Е, Абдуллах, мен сенікіне дейтін тиісіп отқан жоқпын ғой, мә, арам екенсің. Жынды, а так что портал бүйтіп жасамайды. Сен Абдурахман, қоя ғой. Қой қызым. Абдурахман, сен де сала бер. Мынауың дейтін не, Майнкрафт жазылған ғой уже. Бар, Абдурахман, ана жаққа үй саламыз. Отыра берші, иә. Отыра бер. Е, сен дейтін Абдурахман, сен ана жаққа бар да өзің үй жасай бер. Мынау Абдурахман, короче, достар. Мынау Абдурахман, мынау Абдуллах мен Расул. Не, барсайшы бар. Үйін жасай бер. Үйін жасай бер деймін, саған не аспанға қарап тұрсың? Игрок, ойбай, достар, ана жақта дейтін. Шыңғырып жатыр, шыңғырып. Адам шына деп шыңғырып тұр. О май гад, о май гад. Мен уже капотымды, ойбай, қайда капот құрсын? Капот деп капот. Қабырғасын ба, қабырма, атын ұмытып қалып өлемін. Так, енді ішін жасайық. Мен астын жасаудым уже. Астын немен жасаймын? Астын бедрокпен жасай салайыншы. Расул, жазып кетейік. Біріншісі ID жазып кетейік та. Оларға сен астын енді жасап аттың ба? Астында Сен, конечно, жасап. Бедрок дейтін темір емес. Бедрок сонырды болса қандай болар еді? Ол кезде. Уголь емес. Мына жер астындағы лаваның қасында бар ғой. Емес пе? Жер астындағы лаваның қасында бар ғой. Қатты қозғалады. Алмаз. Алмаз мына қатты қозғалады. Енді қатты қозғалмай, бізде соны білдік қой. Неге бүйтіп қозғалады? Е, сенікі жанында неге мынадай шықпайды? Менікінде. Білмеймін енді. Мен бәрі қудыртсам. Кім мынау? Е, сен екен ғой, е. Машет. Машет. А, мынау маған сәлем деп тұр. Шет. А, сәлем ба, сәлем, сәлем. А, сәлем деп тұр ма? Давай, мен саған істеме. Игрок. Игрок. Қатып жатыр мынау. Е, қатпа сен. Расул, қойшы болды, өзіңше қыдырып кеттің. Қатып жатыр өйткені. Е, сен, Абдрахман, өзің үй жасай. Мынау, мә. Ішін жасап отырсың ба өз? Мә, мынау. Е, сен ботский қылып жасап отырсың ғой. Е, ботский емес негізі, нормально, нормально. Пойдет. Майнкрафт сен білмейтін заттарды. Енді. Сен маған Саған атаң үйреткен ғой. Кейде астағфирулла. Мына қара, е, қарама сен, менікінен қарама, ей. Қазір мынаны білесің ба, сен қарап тұр. Не, не, не. Қазір тұра тұршы. Скинді ауыстырып алыпсың. Қойшы, скин ауыстырамын, қарама. Бар, қарап тұр. Че там? Мынаны қара. Ей, ей, менікінен не қарай бересің? Міне. Енді? Білем ғой, гүл ғой. Гүл ғой, гүлге білесің ба енді, қалай жасауды білесің бе? Білем. Изи ғой. Е, кетші, мен неме жасаймын. А, сен мынаны да білмейсің ғой. Сен мынаны білмейсің, қара қазір. Қара. Қара, қара. Так. Кет қою екен білем. А, жанына қоятын білесің ба? А, білмейсің ба? Білмейді екенсің, ә. Е, жарып отырамын сені, білмеймін. Сенің үйің жарып отырамын. Е, кім жарып отыр? Сенің үйің жарып отыр. И, Абдрахман. Шығарып жіберемін, Абдрахман. Жып аузыңды. А, шығарып жіберші Абдрахманды. Не мынау, ей, істеп бер давай маған. Істе, Абдрахман, құмдардың бәрі. Ей, сен Абдрахманға айт, Абдрахман істе деді да. Сосын, істеп бермесе, онда сенікін жарып тастаймын. Менікі жарылып тұр, ондай жарылмайды, шыны ма анау? Е, давай, істе. Әппесі шығарып жіберемін. Мә, қандай күшті үйдің. Қазір поч-поч. И, бар емес па қазір? Қазір не болатынын білмейсің ғой сен. Мә, білмеппін. Ей, мен мына картадан шығып, мен өзім картама бір кіремін. Мен саған да беремін қазір. Достар, қараңыздар, кәдімгі өзім картамды қараңыздар. Өзімнің картам деген. Кіремін де. Бытышын шығарып тастаймын ғой. Сен кіре алмайсың маған. Достар, қараңыздар, кәдімгі Дубай бар. Иу. Дубай деп қосып кеткен. Картаны деген читтен жасаған, достар. Иә, читтен жасадым мен. Мен ғой чит жасап тұрмын. Басқасы, жыным анау. Басқа чит, басқа чит, басқа чит. Мен Дубай жасадым деп. Достар, мен сіздерге айтқан жоқпын ғой мен. Дейлендерді өтірік деген чит қой. Үйлері өтірік. Өтірік емес, шын. Шын, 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 шын. Шын. Айтсаңдаршы, достар, Дейлин мен кімдерді дейтін шынымен ғой андай. Андай шеттен жасамаған. Бәрі жасады, өтірік, өтірік. Өтірік емес. Сен бірінші өзіңе қарашы. Мен де білемін. Айшуақ пен Дейлин сияқты үй жасап білмейсің. Боттар сияқты. Сен Кіре алмайсың ба? Маған шығарып жіберме сені. Мен де кіре алмаймын. Кірмейсің, шығарып жібермеймін сені. Көрдіңдер ме? Ана Расулдың көрермендері ол деген до конца тұрмай шығып кетті. Ей, мына Абдрахман ғой енді інің. Қайда мықты үйің? Қайда? Мықты үйімді қазір көрсетемін. Просто мынау дейтін не мынау? Қайда ботский өзіңе қарашы. Чё за үй анау детейлерский, детей, детей. Мен шынымды көрген жоқпын. Достар, олар деген ана забор жауып тастағанына менен көрген ғой. Бұл кішкенесін менен көріп алған ғой. Қайдағы? Мә, достар, мынаны арам ше мынау. Арам ол, нағыз. Шын ғой, сен Я саған, сен негізі лестницаңды сыртқа жасақ болғанда ішіңе жасамайсың ба, жыны ма анау? Сен ол деген білесің ғой. Ол деген Сосын далада қазір қар жауып кетсе, қар жауып кетті қой деген. Сосын үсіп өлесің. Маған шықты да. Мынау кім? Мен. Қайда сен фабрика? Не мынау жарып тастаған? Ей, жынды. Қайда? Жарып тастапсың ба бәрін? Ә, немене астынан не? Не істегенсің? Ей, мен мына жерлерге андай зат жасағам. Қайда енді Дубай? Чит, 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 чит. Құсын Free Fire ойнап жатыр. Жалығып кеттім Майнкрафттан. Кішкене чуть-чуть Free Fire'да ойнайтыншы. Free Fire бот. Не айтамын, достар? Достар, кешіріңіздер, кім Free Fire ойнайды? Адам. Е, мынау жыныма қайда барасың сен? Досым жаным, не істейсің? Дилен, Айшуақ, Дилен Free Fire ойнады ғой, білесің бе? Білемін, бірақ олар қазір ойнамайды. Orada бар бірақ Free Fire. Әкең бар ма, әкең бар? Би. Вача, вача, вача. Олардың ағалары бар ғой, мына мына, а, подожди. А? Сенің ағаларың Жар что ғой? Аға. Ана не істеді ғой? Жар что ғой? Жар, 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 давай, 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 давай. А, қатты. Немене, Майнкрафттың дым қатқан жоқ, мына жақта қалып кетті. Ұшамын мен. Бір, екі, үш. Ұштым. Ұшып кетеді ше. Ұшып кетейін бе, давай ұшамын. Қара, қарада тұр. Қараңыздар, достар, мен ұшамын. И сен, Абдурахман, менен қара. Мен білемін ғой. И жынды. Мен басқа жаққа кетемін, давай, Абдурахман. Давай, Абдурахман. Артында келе жатқан ол. Давай, мен мына жаққа тез тез кетіп қаламын. Сен мені қарасайшы. Қалай кетіп бара жатқанын. Кетіп қалдым. Давай, жарым. Ей, жынды. Ұшып тұр ғой, ұшып, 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 ұшып. Давай сен, Абдурахман, жүрсін. Ей, ей, ей. Не сен, Абдурахман, жүрсін. Мен жүрісімді қарашы, мен жүрісімді қарашы. Жүрісімді қарашы. Ал сен жүрші. Ал мен жүрейін. Давай, менікін қара. Қара, қара, қара. Маған көрсетші, маған көрсетші. Көрсеттік. Атыр. Қара, курица болады. Пісті әне. Пісті мынау. Жеп қояйын. А, мынау ма, иә, иә, білемін мен, оны ұша аламын. Қара. Давай, мен ұшамын. Төбеге да. Изи ғой, изи. Элитра қайда? Элитраны аламыз. Қолымызға ұстаймыз. И сен қайда кеттің? Мен келатырмын. Сен қайдасың? Ұшып жүрмін. Сен ұша алмайсың. Ұша аламын. Дейін, мынау дейтін қиын ғой. А, білем, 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 білем. Білсең, білсең. Мынау кім оттар жағып кеткен бе? Болды, мен ұштым. От жаққан ғой. Қайда, Абдрахман? Қайдасың сен? Қайдасың? Ұшпай жатыр. Ұша алмайсың сен. Көңілім қара жаудан. Нұрым фифа. Әлі видео түсіріп жатырмын. Мен видео түсіріп жатырмын. Сен өзің қарайсың мен видеомды. Короче, Абдрахман, мен видеоны аяқтаймын. Жарытқымас. Короче, достар, бүгінгі видеомыз осындай болды. Иә, сенімен болған мен лайк, мен болған екі досым Абдрахман, Абдубах. Айдын жазып кетемін астына комментарий. Иә, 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 комментарий жазып. Түсінбей комментарий жазасың, түсінбей. Достар, сендермен болған мен лайк. Доллар, доллар, доллар. Кете қой. Мен болған мен лайк, қош сау болыңыздар.